Армысың ардақты ағайын, арна эфирінде қортынды жаңалықтар студияда Гүлмира Шоқтыбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Ұлы ақынға тағзым Мағжан Жұмабаев атындағы гуманитарлық колледж алдында дарынды жерлесіміздің құрметіне бюст ашылды. Еліміздің мемлекеттік қызметшілер мен полицейлер төл мейрамдарын атап өтті. Дәстүрге сай үздіктері түрлі марапаттарға ие болды. Отан үшін от кешкендер ұмытылмайды. Шахар тұрғындары Ұлы Отан соғысы басталған күні елін қорғау жолында оққа ұшқан жандарды еске алды. Енді осы және өзге де ақпаратқа толығырақ тоқталсақ. Өңірімізге жұмыс сапармен келген омбы облысының делегациясы Қызылжар аудандағы Новоникольский ауылына барды. Бұл жерде олар еліміздің алдыңғы қатарлы кәсіпорындарының бірі Зенченко ЭК командиттік серіктестігінің фермаларын аралап, шығарылатын өнімдерінің дәмін татты. Жергілікті айран мен қаттық омбылықтардың көңілінен шықты ма? Ол жайлы келесі бейнематериалымызда. Омбы облысының делегациясы алдымен Зенченко ЭК командиттік серіктестігінің мақтанышы сүт фермасын аралады. Бүгінде мұнда неміс сиырлары баптала бастаған. Америкадан жеткізілгендеріне қарағанда бұлар теріскейге тез жерсініп ақты молынан беретін көрінеді. Өздерінде ірі-қара баптайтын омбылық кәсіпкерлер жерлестерімізден өнімнің өзіндік құны тауарды өткізу нарығы мен табыс шағын сұрап білді. Өзіміздің сүт зауытымыз бар, сондықтан логистикасына дейін ойластырылған толы кластер жұмыс істейді. Шикізатты өндіремізде оны зауытқа жөнелтеміз. Сол жерде ақты өңдеп, көлікпен түрлі өңірлерге жеткіземіз. Мәселен, Астанаға күнделікті 40 тонна сүт дайындаймыз. Қорған облысына тағы 6-7 тонна саттанады. Петропавлда қалатын 18 тонна. Өзіндік құны шамамен 85 теңгеден айналады. Жергілікті атқарушы билікте өз көмегін көрсетуді. Мәселен, өзге өңірлерде сүттің литріне 25 теңгеден субсидия төленсе, біздегісі 30 теңге. Кәсіпкер ауылдың инфрақұрылымын дамыту, тұрғындарды орталықтандырылған жылу жүйесімен қамтуды сөз етті. Бұрындары қазандықта 5,5 тонна көмір жағылса, бүгінде жанғыш материалды 3,000-ға дейін азайтуға мүмкіндік туған. Өйткені қатты отынның орнына мұндағылар зығырдың сабанын қолданады. Серіктестіктегілер мұндай отынды былтырдан іске жаратып, артықшылығын байқаған. Можно начать льняную солому измельчать, прессовать. Сабанды соқтап, шағын фракцияларға престеуге болады. Осайша оларды жеке шаруашылықта да қолданған ғайлы. Шағын пешке бұдан соң көмірдің де қажеті жоқ. Өзі үнемді оның үстіне күлінде шығармайсын. Өйткені бәрі жанып кетеді. Ал мынау 50 басқа шақталған сүт сауы орны. Бұл жерде небары 4 сауыншының күші жеткілікті. Олар шаруашылықтағы 950 сиырдың бәрін сауып үлгереді. Сүт бірден өңдеуге жіберіледі. Шыққан өнімнің сапасын омбылықтар өздері татып көрді. На предприятии великолепно очень. Кәсіпорын табысты екен. Айран мен қатықтың дәмі тіл үйіреді. Омбыда осы өнімдер сатылатын дүкендерді іздейтін боламын. Меймандар бұзаулар бапталатын орын бордақылау алаңдарымен ат қорасында көрі алды. Соңғысында түрлі аламандарда жүлде келген өңкей сәйгілік тұлпарлар күтіп бапталады. Ал дене шынықтыру, сауықтыру кешенде жергілікті тұрғындардың салауатты өмір салтын ұстанып, уақыттарын пайдалы өткізулеріне бар жағдайлар жасалған. Мұнда волейбол, баскетбол алаңдарымен жаттығу орнынан бөлік бассейн де бар. Күнделікті бұл жерде 250 оқушы мен 100 шақты балабақша тәрбиеленушісі келеді. Ауылдық мәдениет үйінде де түрлі үйірмелер жұмыс істейді. Гүлмира Шоқтыбаева, Айгерім Мұқашева, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Қазақ әдебиетінің жарық жұлдызы ақын Мағжан Жұмабаевтың туғанына 125 жыл. Елеулі мерейтойға орай шаһардағы ақын есімімен аталатын гуманитарлық колледж алдында ұлы тұлғаның құрметіне орнатылған бюсттің ашылу салтанаты өтті. Кейін шара Мағжан Жұмабаев және заманауи білім атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциямен жалғасын тапты. Тілшіміз баяндасын. Ұлтын сүйген ұлы тұлғаның 125 жылдық мерейтойына орай орнатылған ақын бюстінің ашылу салтанатына Мағжанды бір тұтатын кәрі жас жиналды. Ақиық ақын бюстінің авторы Қазбек Сатыбалдин, алматылық мүсінші 2 ай бойы еңбектеніп, оны таза граниттен қашап шыққан. Алты алаштың ардақтысы Мағжанға орнатылған тағы бір ескерткіштің алдына жиылғандар ұлы ақынның рухына тағзым етіп, бюст алдына гүл шоқтарын қойды. Ақынның туған туыстары болса жерлестеріне өз ризашылықтарын білдірді. Бүгін қуанышым өте зор. Мынау ескерткішке келіп тұрмыз. Соған қуанғаннан келгенім ғой. Мағжан өз өлсе де сөлмесін, жазған өлмесін дейді.
Кейін жиналғандар республикалық ғылыми тәжірибелік конференцияға қатысып, қазақ әдебиетіндегі алып тұлғаның шығармашылығына тоқталды. Ақын әлеуметтік тақырыптарға кеңінен қалам тербеді. Негізінен ағартушылық ұлт азаттық бағытты ұстанатын. Халықтың мұнын мұндап жоғын жоқтаған Мағжан осылайша отаршылдыққа қарсы күресті. Сондықтан шенді шекпенділер оның есімін тарихтан сызбақ болды. Алайда бұқара жақсының атын ұмытпады. Көбісі Мағжанды тек қана осы поэзия тұрғысынан ғана біледі. Ал шын мәнінде алып қарасақ, Мағжанның негізгі мамандығы да негізгі өмірі осы педагогика мен байланысты болған. Мағжан осы педагогика саласына байланысты 10 шақты ірілі сақты дүниелер жазған. Оның ең басты педагогикалық дүниесі ол педагогика оқулығы. Ұлы азаматтың педагогика кітабын айтулы датаға орай Мағжан Жұмабаев атындағы гуманитарлық колледжінің оқытушы шығармашылық тобы орыс тіліне аударған. Сондай-ақ конференцияға еліміздің түрлі қалаларынан арнайы келген мағжан танушылар, ғалымдар мен профессорлар өзге де зерттеулермен бөлісті. Ал ресейлік және тәжікстандық колледждер мен университеттердің оқытушылары бұл ғылыми тәжірибелік конференцияға сырттай қатысты. Олар өз жұмыстарын электронды түрде жіберген. Альмира Жетпісбай, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Мағжанның 125 жылдық мерейтойына арналған шаралар ресми түрде маусымның 23-інде бастау алмақ. Бүгінде шақырымызға салтанатқа қатысатын меймандардың алды келіп жатыр. Елімізге белгілі ғалымдар, мағжан танушылар мен шетелдік қонақтардың алғашқы легін арна тілшілерде қарсы алды. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра демекші шаһар әуежайына келген қонақтар алдымен домбыраның көңілінін естіді. Мәртебелі меймандарды бір топ жерлесімізбен өңір жетекшісінің орынбасары Мадияр Қожахмет қарсы алды. 25 маусым күні ресми енді туған күні ғой, соған үйлестіріп осы 20 ертең иә үйлестіріп өткен конференция негізін сол 25 күні өткізейін деп жатыр. Енді қонақтар жайлы болсын деп туған жері кімді қаны тамған жер Сарытамыр қаласында ертең иә кигізі тігіп үлкен той жасап сол жерде жасайын деп отырмын. Соған қош келдіңіз, рахмет. Мағжанның ұлы тойына келген қонақтар кілең ақынды бір тұтып ұлылығы мен дарынына бас иетін жандар. Сосын Қырғызстанда, Қырғызстаннан кейін солтүстік Кипрде де жоспарлап қойғанбыз. Жылдың аяғына дейін әйтеуір ұлы біздің бабамыздың тойын көп жерлерде өткізуге дайынбыз біз. Өңірімізге арнайы келген мағжан танушылардың арасында Түркияның астанасы Анкарадағы Гази университетінің оқытушысы Хюлия Касаболла да бар. Мағжандың жолында, мағжандың туған жеріндеміз, ауылыңа барамыз. Мен де ағай айтқандай Түркістан екі дүния есінге қойды айтып, мен де қазір бұл жерге түсіп мағжандым, мен жастарға сенемін деген өлеңімен жүрегім толқынып жүр, рахмет. Бүгін вокзалда да қар болады. Жерлестеріміз Астанадан келе жатқан құдайы қонақтарды күтіп алуға асық. Пойыз вагондарынан түскен меймандарды тескеліктер дәстүрге сай қазақтың киелі домбырасының үнімен қарсы алды. Меймандар бауырсақтан дәм татып, өздерін сән салтанатпен қарсы алған Қызылжар өңіріне ыстық ықыластарын білдірді. Бұл қонақтарды ақынның 125 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған іс-шараларға арнайы келіп отыр. Ақынның бұл тойы шынын айтқанда халықаралық дәрежеде өтеді ғой деп сенімдеміз. Ескерткіш ашылайын деп жатыр, ертең құдай берсе соның ашылуына қатысамыз. Гүлімізді қойып, сөзімізді сөйлеп, тағзым етеміз. Ақын жазушы Бақытжан Тобаяқов Мағжан Жұмабаевтың шығармашылығын 15 жасынан танып зерттеп жүр екен. Азамат ақиық ақынның туған жеріне осымен үшінші рет ат басын тіреді. Бірінші рет ана Бөкетовті 80 жылдығына мен Бөкет менің ұстазым ғой, Ибн Арыстан осы жердің тумасы ғой, ректор болған Қарағанды. Екінші рет жаңағы кешім болды университетте. Мен үшінші рет келіп отырмын. Енді меймандар ақынның кіндік қаны тамған жерге барып, әдебиет майталманының 25 жылдығына орай ұйымдастырылатын шараларға атсалыспақ. Мөлдір Мақышева, Жұлдыз Бегенуқанов, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. 23 маусым күні еліміздің мемлекеттік қызметшілері төл мейрамдарын атап өтеді. Мереке қарсаңында осы саланың мамандары салтанатты жиында бас қосып, үздіктері облыс әкімінің бірқатар марапатына ие болды. Ал қызметін енді бастағандар жұртшылық алдында ант қабылдады. Келесі бейнематериалда толығырақ.
Мемлекеттік қызмет, ұлтқа қызмет ету. Бұл мамандық елері атқаратын шаруаларының маңызы айтпаса да белгілі аталған салада еңбектену барлығының қолынан келе бермейді. Мамандардың жұмысы терең білім мен іскерлікті ғана емес, үлкен жауапкершілікті талап ететінін облыс әкімінің орынбасары Мадияр Қожахмет атап өтті. Жоғары деңгейдегі сапалы мемлекеттік қызмет әр елдің басты жетістіктерінің бірі. Дамыған мемлекет тиімді, нәтижелі мемлекеттік қызметтің негізінде құрылады. Бүгінде елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарының аясында кәсіби мемлекеттік аппарат құру туралы тапсырмасы жүзеге асырылуда. Күшті, заманауи, сапалы мемлекеттік қызметтің елдің әлеуметтік-экономикалық дамуына қосар үлесі ерекше. Салтанатты жиын барысында осы саладағы адал еңбегімен көзге түсіп, мемлекеттік қызметтің тиімділігін арттыруға қосқан үлесі үшін бірқатар мамандар облыс әкімінің құрмет грамоталары және алғыс хаттарымен марапатталды. Я работаю главным специалистом. Менің мемлекеттік қызметте еңбек етіп жүргеніме 20 жылдай болды. Алғашқы жұмыс күні менің ант қабылдауыма әлі есімде. Сол уақытта осындай таңдау жасағаныма еш өкінген емеспін. Мен ауданның әлеуметтік-экономикалық көрсеткішімен дамуын сараптауға жауаптымын. Ал қазір бірнеше маман үшін қобалжулы сәт. Абыройы мол қызметке енді ғана қадам басқан мемлекеттік қызметшілер мереке қарсаңында ант бермек. Мен Жангудин Мадияр Асқарұлы мемлекеттік қызмет атқаруды қоғам мен мемлекет тарапынан айрықша сенім білдіру ретінде бағалап, халқыма адал да білікті қызмет етуге салтанатты түрде ант етемін. Олардың осы салада жұмыс істеп жүргендеріне небәрі жарты жылдай болыпты. Жуырда сынақ мерзімінен өтіп емтихан тапсырған. Енді жерлестеріміз өздерін мемлекеттік қызметшімін деп нық сеніммен айта алады. Мемлекеттік қызмет жалпы бастауға өзі қызметтік сатыны бастауға өте қолайлы, өте ыңғайлы сала деп өзімді есептеймін. Себебі де мемлекеттік қызметте өзіңнің істеген ісіңе, өзіңнің жасаған жұмысыңа сай өсесің. Жиында мемлекеттік қызметте үлгілі еңбек етіп жүрген азаматтарды тәрбиелеп шығарған отбасыларда марапатқа ие болды. Солардың бірі Зайтун және Гүлнар Бейсеновтар. Ерлі зайыптылардың өсірген төрт ұлы қазір ел дамуы жолында аянбай еңбек етуде. Кіші балалары Ержан республикалық мемлекеттік қызметші байқауына қатысып үздіктер қатарынан көрінген. Азамат болашақ бағдарламасы бойынша Германияда экономика мамандығында білім алыпты. Журналистика тек мамандығы бойынша университетке түскен күндері осы солтүстік Қазақстан облысының жеке әрі қарай өзі білімін дамытып, қалайды мен осы болашақ бағдарламасы бойынша шетелде білім алам деп, сол шетелде білімін жетілдіріп, өзінің еліне оралып, осы салада өз отанына, өз халқына қызмет етіп жүргеніне өте біз қуанышымыз ата-анасы ретінде. Салтанатты шара соңында мемлекеттік қызметшілер мерекелік концертті тамашалады. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Сондай-ақ 23 маусым Қазақстан полициясының күні. Тәртіп сақшыларының кәсіби мерекесіне орай облыс орталығында салтанатты шара өтті. Жиын барысында қызметінде жоғары нәтижелерге қол жеткізген мамандарға өңір жетекшісі Құмар Ақсақаловтың құрмет грамоталары мен алғыс хаттары табысталды. Одан бөлек ілкімді істерімен танылған құқық қорғаушыларға түрлі дәрежедегі марапаттар берілді. Бұл жандар қоғамдық тәртіптің сақшылары. Олар күндіз-түні қалтқысыз қызмет етіп, ел арасындағы құқық бұзушылықтың орын алмауын қадағалайды. Сол себепті жауапты жұмыстың жүгін арқалаған мамандарға қандай құрмет көрсетсек те лайықты. Төл мерекелеріне жиылған полицейлерді өңір басшысының атынан бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров құттықтап, қызметкерлердің ерен ерлігіне тоқталды. Қазақстан Республикасы тәуелсіздік жылдары өз қызметін атқару кезінде ішкі істер органдарынан 800-ден астам қызметкерлері қаза тапты. 3000-ден астамы жарақат алды. Батылдық пен қызметтік міндеттерді үлгілі орындау үшін 1000-ден жуық қызметкерлері мемлекеттік наградалармен марапатталды. 100-ден астамы қайтыс болғаннан кейін. Бұдан соң Қазақстан полициясы күніне арналған салтанатты жиын барысында бірқатар құқық қорғаушының еңбегі еленді. Оларға облыс әкімінің құрмет грамоталары мен алғыс хаттары табысталды. Кәсіби мереке күні қошеметке бөленгендердің арасында Шалақын ауданында ішкі істер бөлімінің бастығы Қабидолла Нұрахметов те бар. Жерлесіміздің қарамағындағы қызметкерлердің жұмыс көрсеткіші облыста үздіктердің қатарында. Қазіргі уақытта аудандағы қылмыс пен құқық бұзушылықтарды ашу көрсеткіші 90%-дан асады. Мұның бәрі жеке
жеке құрам қызметкерлерінің арқасы деп білемін. Алдағы уақытта осы бағыттағы жұмысты арттыратын боламыз. Жиын саптық жүріспен жалғасты. Басталаңда Қазақстан полициясының 26 жылдығына орай 26 топқа бөлінген мамандар жүріп өтті. Көшті ішкі істер органдарының ардагерлері бастады. Шен таққан азаматтармен қатар шараға нәзік жандылар, курсанттар мен сарбаздар да қатысты. Ал бұл жастар сарайында ұйымдастырылған салтанатты жиын. Мұнда да кәсіби мереке күні 100-ден астам полицей мен ардагер марапатталды. Оларға ішкі істер министрінің атынан алғыс хат пен төсбелгілер берілді. Тағы мамандардың бір сыпырасы ведомство бастығы Берік Біләліфтің алғыс хатын алды. Сонымен қатар қызметте, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуде және қылмысқа қарсы күресте жоғары көрсеткіштерге қол жеткізген үшін үш полицейге кезекті шендері уақытынан бұрын табысталды. Жиында Тимирязев аудандық ішкі істер бөлімінің бастығы Ерлік Есләмбеков подполковник атанды. Мен бүгін өте қуанышты жағдайда тұрмын. Өткені бүгін уақыттан тыс подполковник шенін алып отырмын. 2004 жылдан бері ішкі істер органында қызмет етудемін. 2014 жылдан бері Темирязев аудандық ішкі істер бөлімі бастығы болып тағайындалғанмын. Қазіргі кезде сол ауданда жұмыс атқарудамын. Кезекті шендерін тағы 13 полиция офицері алды. Шара соңы мерекелік концертпен аяқталды. Байболат Бектемірұлы, Жұлдыз Бекерімханов, муниципалдық телеарна. Өңір полицейлерінің арасында ерлігімен танылғандар жетерлік. Солардың бірі Петропавл қалалық ішкі істер басқармасы жол-патрульдік полиция батальонының қызметкерлері Сұлтан Қуанышев пен Руслан Мәкенов. Қос тәртіп сақшысы ақпан айында түтінгі тұншыққан 73 жастағы зейнеткердің өмірін сақтап қалған болатын. Батырлардың бірі мен арна тілшілері кездесіп қайтты. Үстіміздегі жылғы ақпанның 13-ші жұлдызы Сұлтан Қуанышевтың есінде ұзақ сақталары айдан анық. Бұл күні ол әріптесі Руслан Мәкеновпен бірге 19-ші ықшамауданда кезекшілік атқарып жүріпті. Қызмет кезінде қос полицейге шұғыл хабар түскен. Район хромзавода. Возгорание жилого дома. По прибытию на связь. Сообщите, информация подтверждается или нет? Хабарды ала сала тәртіп сақшылары Былғары зауытына қарай бет алады. Оқиға орнына келген Руслан бірден үйдің маңын бақылауға кірісіпті. Ал Сұлтан болса, баспана ішіне беттеген. Соседка сказала, что в доме үйдің жанына келгенде көршілері баспанада зейнеткердің қалғанын айтты. Мұны естіген соң ойланбастан нысан ішіне кірдім. Есік ашқанымда қою түтін сыртқа бұрқ ете түсті. Бөлмені аздап желдетіп алып үйге ендім. 2-3 метр тізерлеп жүрген едім, қарияны байқадым. Оны көтеріп сыртқа шығардым. Бұл оқиғаның барысы сержанттың видео жетонына жазылып қалған. Онда полицейдің қою түтіннің ішінен зейнеткерді алып шығып, дәрігерлерге тапсырғаны көрінеді. Төтенше жағдай 73 жастағы жерлесіміздің денсаулығына біраз зардап тигізіпті. Қария реанимацияда ес-түссіз 8 күн бойы жатқан. Кейін есін жиғанда тәртіп сақшысына алғысын білдіріпті. Бұл үшін Сұлтан ерлікке баламайды. Тек қызметтік міндетімді өтедім дейді. Каждый должен человек себе отдавать. Мұндай сәтте кез келген адам осындай қадамға барар еді деп ойлаймын. Сол себепті ерлік жасадым деп айта алмаймын. Мұндай жағдай менің өмірімде бұрын да болған еді. 13 жасымда шұңқырға түсіп кеткен бүлдіршінді құтқардым. Өзіме халыққа көмектескен ұнайды. Бұл полицей мамандардың бірінші қасиеті деп білемін. Құқық қорғаушылардың ерлігі елеусіз қалмады. Оларға облыстық ішкі істер департаменті атынан алғыс хат пен ақшалай сыйақы табысталыпты. Байболат Бектемірұлы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Жұмысқа тұруға және мерзімдік тексерістен өтуге қажетті санитарлық кітапшаларды рәсімдеу. Санитарлық минимум бойынша дәрістер. Панацея отбасылық медицина орталығы. Телефоны 501-505. Елена Петрованың тіл дамыту орталығы түзету жұмысының жаңа бағытын ұсынады. Томатис әдісі мидың дыбыс сигналдарын ажырату және талдауға қатысатын бөліктерін ынталандыруға негізделген. Сөйлеу қабілетін ынталандыруда, үйренушілік қабілетін арттыруда, есте сақтау қабілетін және зейінін жақсартуда пайдаланылады. Бүгінде бұл әдіс әлемнің 20 елінде қолданылады. Мекенжай: Горки көшесі 172, бұрынғы Восход қонақ үйі.
1941 жылдың 22 маусымы ел тарихындағы қайғылы даталардың бірі. Бұл күні 20-шы ғасырдың ең қанқұйлы оқиғасы саналған Ұлы Отан соғысы басталды. Тұтқиылдан шабуыл жасаған неміс басқыншыларына қарсы күресті, жанқиярлық пен ерлік көрсеткен жауынгерлерді еліміз ешқашан ұмытпайды. Бүгін Петропавл тұрғындары осы күнге орай алапат жылдары қыршынынан қиылған боздақтарды еске алып, рухтарына тағзым етті. Остан тура 77 жыл бұрын фашисты Германия кеңес одағына соғыс ашты. Дәлірек айтсақ, маусымның 22-сі күні шамамен таңғы сағат 4 кезінде неміс әскері батыс шекараға басып кірді. 4 жылдық қан майданда кеңес үкіметі 27 миллион адамынан айырылды. Бүгін отан үшін от кешкен жауынгерлерді еске алу үшін қала тұрғындары Жеңіс саябағына жиналып, ескерткішке гүл шоқтарын қоймақ. Шаһар тұрғындарымен бірге рәсімге облыс әкімінің орынбасары Мадияр Қожахмет те қатысты. Отты жылдары миллиондаған сарбас майдан даласында оққа ұшты. Елге қайтқандардың алды бүгінде 90-нан асты. Кескілескен қан майданда жаудан тайсалмай, отанын қорғағандардың арасында Николай Демин де болды. Ол Сұрапыл соғыс басталғанда небәрі 15-тегі бозбала еді. 43-м нас призвали в армию. Мен әскерге 1943 жылы шақыртты. Ол кезде жасым 17-ге толып үлгерді. Сөйтіп мен Беларусь жеріндегі майданға қатыстым. Әлі жас болғандықтан бойымда қорқыныш болды. Бірақ өзімнің туған туыстары мен жақындарымның амандығын ойладым. Неміс басқыншыларына қарсы күресте батырларымыз жанқиярлық ерлік көрсетіп, жеңіс үшін барларын салды. Жауынгерлердің қан майдандағы қайсарлығы біздің жадымызда мәңгі қалады. 22-ші маусым Ұлы Отан соғысы басталып, біздің жауынгерлер фашистік Германиядан бізді қорғап, жанын беріп, қан төгіп бізді қорғаған. Оларға үлкен алғыс айтам. Бұл ашық аспан үшін оларға мың алғыс айтам. Ұлы Отан соғыс ардагерлерінің ерлігі мен еңбегі ешқашан ұмытылмайды. Олар да бізбен шамалас болғанда қанды майданға аттанды. Болашақ ұрпақ үшін жандарын қиды. Ескерткішке гүл шоқтарын қою рәсімінен соң жиналғандар сол Сұрапыл соғыста қаза тапқан миллиондаған құрбанды бір минут үнсіздікпен еске алып, рухтарына тағзым етті. Мөлдір Мақшева, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Бүгін өрлеу біліктілікті арттыру институтында өзін-өзі тану пәнінің ұстаздары марапатталды. Аталған пәннен сабақ беретін 180 мұғалім мамыр айында облыстық қашықтық олимпиадаға қатысып, түрлі сынақтардан өткен болатын. Олардың 12-сі топ жарып шыққан. Тілшіміз тарқатып айтады. Мамыр айында мына өзін-өзі тану пәнінің ұстаздары облыстық қашықтық олимпиадаға қатысқан болатын. Олардың ішінен жеңімпаз атанғандар бүгін сахнаға шығып, жүлделерін алып жатыр. Марапатқа ие болғандардың арасында Нұргүл Рахметова да бар. Жерлесіміз байқауда бақыт деген не тақырыбында эссе жазыпты. Туындысында ол адам өміріндегі ең маңызды құндылықтарға тоқталған. Эссені жазар барысында ойланып, қаралып отырдым. Шынымен бақыт деген бұл не? Бес әріптен ғана тұратын сөз, былай қараса қарапайым, бірақ дегенмен де қысқа ғана сөздің өзінде қаншама терең мағына жатқаны бар екен. Көптеген ғұламалардың, шығармалардың оқуға тырыстым. Жалпы өрлеу біліктілікті арттыру институтының ұйымдастыруымен өткен облыстық олимпиадаға өңіріміздің 180 мұғалімі қатысыпты. Соның ішіндегі 12-сінің жұмыстары үздік деп танылған. Байқаудың бірінші турында ұстаздар теориялық тапсырманы орындаса, екіншісінде эссе жазды. Олимпиада мамырдың үші басталған болатын. Жыл сайын формат ауысып отырады. Байқауға қала мұғалімдермен қоса аудан ұстаздарда белсенді қатысты. Бұл олимпиада кәсіби тұрғыда жетілгісі келетін, жаңашыл жан-жақты ұстаздарға арналған. Айта кеткен жөн, өңірдегі өзін-өзі тану пәнінің ұстаздарына осыдан бір жыл бұрын 3 айлық курстар да ұйымдастырылған болатын. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. «Мен қазақпын» мега жобасының облыстық кезеңі аяқталды. Шығармашылық додасында жеңімпаздар термеші, күйші және дәстүрлі ән орындаушы аталымдары бойынша анықталды. Енді үздіктер осы жылдың тамыз айында Астанада өтетін байқаудың үшінші ақтық кезеңіне қатысады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің брифингінде сөз болды. «Мен қазақпын» жобасы дәстүрлі әншілер мен домбыраның құлағында ойнайтын 46 күйшінің басын қосты. Олардың тең жартысы іріктеуден өтіп облыстық кезеңге жолдама алды. Байқауға 18 мен 40 жас аралығындағы өнер адамдары қатысты. Өзін көрсету үшін сайыскерлерге небәрі 5 минут уақыт берілді. Тағы туындылар қайталанбау керек деген талап қойылған. «Бұл «Мен қазақпын» байқауының маңызы мен мақсаты туралы осыған сіздерге талай рет айттық. Бұл енді біздің өзіміздің ұлттық өнерімізге, рухани құндылықтарымызға
зор әсер еткен бастама бұл екінші жыл жалғасып жатыр. Алдағы уақытта да бұл жобаның өміршін болатындыға сенеміз. Осы мен қазақпын байқауының арқасында ел үшінде жұртқа танылмай, көрінелмай жүрген талай өнерпаздарымызбен танысып, олардың өнерін бағалап қалдық. Облыстық кезеңнің нәтижесі бойынша күй аталымында петропавлдық Бәймбет Қайдулов, керме номинациясында Мейрамгүлз Дуалиева және дәстүрлі әнде Еркебұлан Қарыпов үздік деп танылды. Енді талант иелері республикалық кезеңде өңіріміздің намысын қорғайтын болады. Осы сайысқа қатысып, асығым алшынан түсіп, осы сайыста облыстық сайысымызда жеңдік. Енді алла қаласа осы республикаға барып, үлкен дайындықпен Солтүстік Қазақстан облысын мерейін асқақтатып, жоғары деңгейде өнер көрсетемін деген ойдамын. Соған дайындықты енді қызу жүргіземін. Мен қазақпын халықаралық жобасының жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен қатар жылдың үздік күйшісі, үздік термешісі және дәстүрлі әннің үздік орындаушысы номинацияларына ие болды. Мөлдір Мақшева, Илья Кудряков, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Осымен хабарымыз тамам. Зейін қойып тыңдағандарың үшін рахмет. Арна эфирінде амандықпен жүздескенше. Маусымның 23-ші сенбі күнге арналған ауа райы болжама. Түнде сынап бағанасы 11-13, күндіз 19-21 градус жылыны көрсетеді. Күн бұлтты, жаңбыр жауады. Батыстан соққан желдің екпіні секундына 3-4 метрге жетеді.